Екібастұз қаласының қоғамдық кеңесі Қаныш Сәтбаев атындағы каналға қатысты мәселелерді талқылады. Ол жөнінде каналдың өзі құрамына енетін қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорын бас директорының орынбасары Алмас Асауов мәлімдеді. Оның айтуынша 2017-2021 жылдарға арналған агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бағдарламасына деп 2016 жылы халықаралық қаржы институттарынан 60 миллиард теңге несие алынған екен. Соны өтеу мақсатында каналдардан берілетін судың бағасы әртараптандырылған. Ал несиенің өзі Ақтөбе, Түркістан, Жамбыл облыстарында жүргізілген жұмыстарға жіберілген. Міне сол кезде 5 жылға бекітілген бағаны өзгерту уақыты да жетіпті. Следующем году 23-м 1 августа заканчивается тариф, единый тариф. Келер жылдың тамыз айының бірінде бекітілген тариф мерзімі аяқталады. Осыған байланысты елімізді аралап жаңа тарифті ұсынғанда каналдар өздерінің инвестициялық жобаларын ұсыну қажеттігін жеткізудеміз. Оның ішінде каналда және оның сорғы станцияларын жөндеу жұмыстары болуы тиіс. Қаныш Сәтбаев атындағы канал 67 миллиард теңге тұратын 10 жылға арналған инвестициялық жобасын ұсынды. Солардың бәрін біз қазір қарастырудамыз. Және күзде бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігіне солармен бірге жаңа тарифті ұсынатын боламыз. Канал құрылысына атсалысқан Леонид Баталов жаңа тариф бекітілгенімен түскен кірістер басқа жаққа кетіп, каналға тағы да қаржы бөлінбей қалмай ма деген сауалын қойды осы жерде. Биыл Қаныш Сәтбаев атындағы каналға деп инвестициялық бағдарламалар бойынша 650 миллион теңге қаржы бөлінді. Оған 8-ші, 9-ші, 14-ші сорғы станциялары жөнделеді. Сіздің Аманат партиясы арқылы берген хатыңызды алдық. Онда сіз өзіңіздің 10 жылға арналған бағдарламаңызды беріпсіз. Тариф 5 жылға бекітіледі және 5 кезеңге инвестициялық жобалар дайындалады. Алғашқы кезеңде белгіленген сомаға жоба жасалынады. Кейінгі кезеңдерде жөндеу жұмыстарына қаржы бөлінеді. Біз каналдың бар мұқтажын түсінеміз. Канал стратегиялық нысан және оның бойы қоршалып тұру керек. Іс жүзінде олай емес екені белгілі. Оның бойында мал жайылып, заңсыз түрде балық ауланады. Одан басқа жаздың ыстық күндерінде суға шомылу да жиі кездеседі. Осыған байланысты түрлі құзыретті органдар каналға тұрақты түрде айыппұл салып тұрады. Бұл жөнінде мәслихат хатшысы Болат Құсбеков сұрақ қойып, канал қашан қоршалады деген сұрағын қойды. Бұл мәселені біз білеміз. Ол сұрақ тек осында ғана туындап отырған жоқ. Еліміз бойынша стратегиялық маңызы бар басқа да су қоймалары осындай жағдайда. Алдағы уақытта іске асатын инвестициялық жобаларға күзет, бейнебақылау, қоршау сұрақтарын да енгізбекшіміз. Ол сұрақтар бойынша жұмыс істеудеміз. Қоғамдық кеңес отырысы барысында каналдың үстінен өтетін ауылдарға кіреберістегі көпірлердің мүшкіл жағдайы да айтылды. Белгілі болғандай олар ешқандай органның меншігінде емес екен. Сондықтан ол көпірлерді жөндеуге де қаржы бөлінбейді. Осыған байланысты осы мәселені шешу ұсыныстары да айтылды. Бұдан кейін мінбеге шыққан үш баяндамашы табиғатты қорғау мақсатында көл тұрғындарға келетін суды тиімді қолдану жөнінде айтып берді. Айта кетуіміз керек, жіберілген су сонымен қатар мал азығымен қамтамасыз етуге де үлкен септігін тигізеді. Бірақ та сол су таралатын жол бойындағы гидротехникалық құрылымдар бөгеттерге жөндеу жасалмағанына да ондаған жылдар болды. Біздің қиыншылықтарды барлықтарыңыз білесіздер. Каналға ақша бөлінбей жатыр деп айтып жатырсыздар. Бізге де солай ешқандай қаржы бөлінбейді. Жыл сайын өтініштерімізді қабылдайды, сосын ақша жетпей қалды деп жауап береді. Тіпті арнайы киімді ала алмай отырмыз. Бағдат Апаханов техниканың жетіспеушілігін де алға тартты. Десе де қазсушар өкілдері бұл сұрақты қарастырамыз деген сыңай білдірді. Сонымен бірге жіберілген су бойындағы бөгеттердің меншігесі жоқ делінгенімен жер қатынастар бөлімі бар деп отыр. Бүгінде бөгеттер қазсушар кәсіпорнына бекітілген. Қолымда ол туралы құжаттар бар. Онда бөгеттердің тізімдері, сызбасы, нөмірлері де бар. Сондықтан оларды түгендеуге біз бюджеттен қаржы бөлетін құқымыз жоқ. Шаруа және фермерлік қожалықтарының меншігінде де бөгеттер тіркелмеген. Олардың меншігінде тек көл табандар ғана бар. Ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы Жаслан Садуақасов көл табандарға су жіберудің маңызы зор екенін атап өтті. Өйткені өңірімізде дайындалатын мал азығының 40% соларда дайындалады екен. Сонымен бірге қазсушар кәсіпорны осы мақсатта су жіберді ме, соңына дейін бақылауға алса деген ұсынысын жеткізді.